бismillah алhamduлилlah va salatu vasсalamu ala rasulia muhammad va ala lhi ассалаумағалейкум құрметті жақсылар құрметті көрермен бүгінгі тақырыбымыз тарауих намазы жайлы тарауих намазы тек қана қасиетті рамазан айында оқылатын сүннеті муаккат намаз яғни пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа алланың салауаты мен сәлемі болсын ол намазды оқыды және де хадисте былай деп айтты алла тағала рамазан айында оразаны парыз етсе мен сендерге тарауих намазын сүннет еттім енді құрметті жақсылар бұл тарауих намазы қазақша мағынасын айтатын болсақ ол рахаттану демалу деген мағынаға келеді қасиетті рамазан айында құптан намазын оқып болғаннан кейін құптан мен үтір уәжіптің арасында оқылатын намаз бұл намазды омар радияллаху анхтың халифа болып басқарып отқан кезінде мешіттерде әр адам өз өз басыменен жамағат болып бір жерде үш адамдап басқа жерде үш адамдап оқып жатқанын көріп барша сол кездегі сахабаларды жинап осы мәселені яғни тарауих намазын бірге оқу жайлы және де қанша рәкағат қылып оқу жайлы үлкен бір жиналыс өтті сол жерде бір пәтуә болып тарауих намазын жиырма рәкағат қылып оқуды шешті омар радияллаху анхутың бұл Ө, ойын сол жерде үлкен сахабалардың ішінде осман радиаллаху ан али радиаллаху ан баршалары қолдады сол үшін ғалымдарымыз Айшируна ракаатан тарауих намазы жиырма рәкағат деді тарауих намазын екі рәкағаттан я болмаса төрт рәкағаттан оқуға рұқсат етіледі енді омар радияллаху анхуың кезінде 20 рәкағат қылып ол намазы өткізуге убейн ибн Каапқа ә, намазға шығарып сол кісіні өткізді елімізде болса қазіргі кезде әрбір мешітте тарауих намазы оқылады тіпті бұл рамазан айында оқылғандықтан бұл айда білесіздер қасиетті кітап құран кәрім түсті сол себептен тарауих намазында қари хафыздарымыз құранды бастан аяқ қатым қылып осы 30 күнде тарауих намазына жамағатқа құранды ең басынан аяғына дейін оқып намаз өткізеді және де бұл тарауих намазы құрметті жақсылар имам абу ханифадан сұралған кезде иә имам абу ханифа омар разиаллаху ан жиырма рәкағат деп осыны сахабалар жинап тарауих намазын жиырма рәкағат қылып бекітті осы жайлы не дейсіз деп сұрайды сол кезде имам абу ханифа алланың рахымы болсын ол кісі омар мұны өз ойынан жасамады деп жауап қайтарған яғни бүкіл сахабалардың бір пәтуадан бір ойдан шығып бір пәтуа шығарған бекіткен біздер де жиырма рәкағат қылып тарауих намазын оқимыз бұл намаздың үкімі бекітілген сүннет яғни бұл намазды оқымаған адам ол үлкен сауаптан және де пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның шапағатынан махрум қалады алла тағала қасиетті құран аятында кім зәррәдай шаңның тозаңындай жақсылық жасаса ол оның сауабын алады дейді міне рамазан айында біздер жиырма рәкағатты толтырып оқысақ міндетті түрде алла тағала әрбір рәкағатына еселеп сауап жазады баршаларымыз осы тарауих намазын оқып хатым құранға қатысып рамазан айын толығыменен аллаға разы болатындай дәрежеде өткізуімізді алла тағаланың өзі нәсіп етсін дауаар алмин